Ассалаумағалейкум достар, қалай жағдайлар? Сіздермен бірге мен досым Жан. Бүгін біз мынау цунамидан қашудың 100 тәсілі деген ойынды ойнайтын боламыз достар. Яғни мына жерде қазір бізге цунами келеді біздің қалаға, және біз қазір бір қауіпсіз жерге мініп кетуіміз керек достар. Осылай біз цунамиден қашуымыз керек. Міне міне достар, бізді бір қалаға жіберді. Міне қай жерге тығыламын? Үйдің төбесіне шығу керек. Бірден анау шығып бара жатыр, бәрі жүгіріп бара жатыр. Кеттік, үйдің төбесіне кім бірінші жетеді, сол красавчик. Кеттік, кеттік, кеттік. Мен бірінші жетпедім, бірақ ортасына жеттім. Нормально. Нормально. Ол красавчикқа жата береді деп қоясың ғой. Бит-бит, мынаның төбесіне шығып аламыз, мұржаға шығып алдық, түтін шығатын жеріне шығып алдық, бітті. Біреулер анандай ненің үстіне шығып алған. Ео, біреулер қалқ. Ағаштар бәрін қиратып алып кетті мынау цунами. Цунамидан достар, бірінші цунамидан өттік достар, бірінші цунамидан өттік. Осылайша бізге тағы да осы түрлі жерлерге жібере берді. Біз сол жерлерде қауіпсіз жерлерді тауып алып, сол жерге тығылып қалуымыз керек достар. Мә, анау қашан бітеді мына цунами? Толқын. Мә, ана қарашы, жалғыз өзі тұрып қалған қарасай, жалғыз өзі тұрып алған ғой. Біз бәріміз дым идеясы жоқ сияқты мынаның үстіне қашып кеттік қой бәріміз. Үйдің төбесіне қашып кетсек, біреу ана жаққа шығып алған ғой. О, бітті. О, міне тағы да бізді басқа жерге жіберді. Е, мына жерде ешқандай мінетін жер жоқ қой. Тоқтай тұр, тоқтай, мен сенің үстіңе мініп алайын. О, мынаның бойы ұзын екен, давай сенің үстіне мініп аламын. Бітті, цунами достар, цунамидан өттім деп қойсаң. Мә, бізге бір қамал, құмнан салған қамалдың үстінен шығамыз енді. Құмнан салған қамалдың үстіне шығып, цунамиден қашамыз. Мынаның үстіне шығып алуымыз керек, ойбай, ойбай, ойбай. Мә, бірақ бұл қазір цунами келсе. Ей! Көтім о! Мені итеріп жіберді достар. Цунами келе жатыр. Көтек бастар! Йо! Мә саған! Йо, достар, көрдіңдер ме, қалай шығып алдым мен? Көтек бастар, көті оқтар мені итеріп жіберді ғой, бірақ сонда да достар, мені жеңе алған жоқ. Мен сонда да өрмелеп мініп кеттім достар. Ха-ха-ха-ха-ха. Йо, мен үстіме біреу шығып алыпты ғой, всё. Достар, өттік, достар, өттік. Йо, бірақ мына құм еркетпей ма, е, суға? Суға еркетпей ма? Ей, мә, мына цунами бізге жетіп ала ма, е? Ау, болды достар, өттік. Міне достар, осынша адам тірі қалыпты цунамиден достар. Келесі не болады екен достар? Келесі бізді тағы да бір үйге жіберді. Қайда мінеміз, қайда мінеміз, қайда мінеміз? Қайда мінеміз, қайда? Үйдің төбесіне, үйдің төбесіне мінеміз. Мініп керек, таласып мініп алу керек, әйтсе итеріп жібереді қазір бізді. Қалай біреудің үстіне мініп кеткенсің ғой, біреудің үстіне мініп өрмелеп кеткенсің ғой. О, болды, осының төбесіне тұрамыз, тыныш тұрамыз, болды. Итермейміз бір-бірімізді достар, бір-бірімізді итермейміз, тәртіпті балалар болып тұрамыз, иә? Тәртіпті балалар болып тұрайық, иә, достар? Красавчик болып тұрайық, иә, красавчик болып тұрайық. Оның үстіне қазір. Ей, ей, ойбай, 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 цунами. А, болды. Болды, болды, болды. Мынаның үстіне жетпейді екен. Мә, о, достар, біз азайып кеткен сияқтымыз. Аз-ақ адам тірі қалған сияқты. Достар, видео қызықты болса, міндетті түрде лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаймыз, достар. Бітті, бітті, өттік достар, өттік, өттік. Келесі. Міне достар, аз-ақ қалыпты бізде тірі қалғандар. Бағана көп еді ғой. Келесі жер бізде қандай болады екен? Дайындалып жүруіміз керек. Ойбай! Мынаның төбесіне шығамыз, үйдің төбесіне. Давай, давай, давай. Кеттік, кеттік, кеттік. Мә, сонда мынаның төбесіне шықса цунами бағанадан да үлкен болып кете ма? Мынаның төбесіне өрмелейміз, өрмелейміз, өрмелейміз. Екінші қабат, неше қабаттық мынау? Мә, біреу шығып алған уже төбесіне. Достар, асықпаймыз, достар, асықпаймыз, достар, асықпаймыз. Мә, мына ағаштың төбесіне шығу керек па? Онда жете ма? Есептейміз, так, бойымыз былай болса. Ойбай, анау, анау! Ей, біз анаған батып кетеміз қазір. Ей! Жоқ, жоқ! Эх, достар, мен сендердің қастарыңа келдім, достар. Мына жақта достар, жеңіліп қалғандар өздері жиналып алып ойын ойнап отыр ғой. О, паркур, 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 кет, кет, өтеміз, өтеміз. Бассейн, достар, бассейн. Достар, келесі жер бізде. Екі мынандай үй салып қойыпты. Осы үйлердің төбесіне шығамыз. Мына екеуі де шыдай алады ғой, цунамиға. Қазір біреуі құлап қалмай ма екен? Құлап қалмайды ғой, а? Шыдайды ғой. О, тоқтаңдар, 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 достар, мынаның төбесіне шығайық. Оп, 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 достар, қараңыздар қайдамын. Достар, мен ең биік нүктедемін Роблокстағы. О, о, о. Достар, болды, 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 өттік, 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 достар, болды, болды, өттік. Мына үйдің төбесіне шығу керек екен. Най-на-ра-на-най-на-най. Өте қызықты екен, достар, өте қызықты екен. Ей, мына жерге ненің төбесіне шығамыз? Хоп, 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 ағаштың төбесіне шығады екенбіз, достар. Мә, мен аның төбесіне. Ау, өрмелей аламын. О, болды, достар. Дайын ғой. Ей, ей, мына ағаштар құламай ма? Досты, досты, кел, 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 орын бар саған да. Итерме бірақ, итерме, итерме, жайлап, жайлап мініп ал. Болды, болды, болды. Ей, абайла. Мә, досым, құлап қалма. Ой, хорош, хорош. Сөйтіп тұр, болды, болды, болды. Тыныш, тыныш. Мені ұстап тұр, мені ұстап тұр. Иә, болды, болды, болды. Көмектесемін өзім. Качокпын ғой, качокпын ғой, көрдіңдер ме, достар, көмектесіп тұрмын. Рахмет қайда, рахмет қайда, братишка, рахмет қайда. Та ағаштар құламай ма, е? Негізі цунами болса дейтін, бәрі қирап кететін еді ғой. Так, 1, 2, ана жақта да 2 адам тұр, қараңыздар, достар. Бәріміз тұрып қой. О, болды, түсе берсек болады, түсе берсек болады. Айбай, достар, ағашқа салынған үй. Ағашқа салынған үйге шығамыз енді. Ойбай, көп, көппіз ғой біз, көп болып кеткенбіз. Оп, шығамыз, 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 шығамыз. Ағаштағы үй, достар, бұрында кішкентай кезімде армандайтын едім осындай ағашта үй болса екен деп ше. Ағаштағы үйге шығып алдық, достар, қараңыздар. Мен, мә, цунами. Ойбай, ойбай, тағы да биікке шығуымыз керек. Тағы да бір жерге көтерілетін жер жоқ па? Жоқ, барлығы осында тұр ғой. Ей! Ю, сәл қалды ғой негізі. Мыналар шығып алыпты ғой төбеге бәрі. О, болды, түсе берсек болады. Достар, тау бізге енді. Таудың үстіне өрмелеуіміз керек. Ойбай, адамдар кәдімгі басып бара жатыр ғой таудың төбесіне. Хоп, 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 хоп. Таудың басына кім бірінші шығады, сол красавчик. Мен шықтым. Достар, мына ортасына түсіп кетпеу керек. Ортасына түсіп кетті біреулер. Хоп, хоп. А, мынау вулкан тау ғой. А, мына жерден вулкан атылады. Мына жақта вулкан келіп жатыр ғой. Мына жақтан вулкан келіп жатыр екен ғой. Лава, лава келіп жатыр, достар. Су емес, лава цунами болып жатыр ғой. Бұдан да өттік, достар, бұдан да өттік. Керемет, керемет. Мә, ана трансформерге ме? Трансформер. Железный адам ба, немене? Трансформер не көп. Достар, осындай бірдеңе киіп алу керек еді маған да, қорқынышты, бірақ өзімнің киімім красавчик негізі. Йо, анау қалай ұшып жүр? Біреу ұшып жүр төбеде. Ей! Мынау қайттан түсті бізге, достар, қайттан мынаған өтейін деп отыр. Уху, достар, өттік. Мен сондай красавчикпін ғой, достар, қараңыздаршы. Сондай красавчикпін ғой. Тө, мынау келе берді ғой, мынау. Немене, мынау ағаштардан қаша береміз, а? Досты, қолыңызды тартасыз ба, досты? Қолыңызды тартасыз ба? Бетіме басып алдыңыз ба? Мұрнымды шұқып атсыз ба? Не істеп жатыр? Достар, уху, түсеміз, түсеміз, түсе беруге болады, достар, түсе беру. Енді түсіп жатқан кезде қайттан цунами келсе де, бәріне пранк істеп жіберсең де. Уху! Ей, мына жерді білемін ғой мен. Оп, мына үйдің төбесіне шығамыз, мына үйдің төбесіне. Оп. Ей, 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 мен қыстырылып қалдым, ей! Ей! Шығып алдым, достар, шығып алдым. Бітті, достар. Мә, қала қирап қалған ғой, қарасаңыздаршы. Қала қирап кеткен ғой. О, достар, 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 достар. Бізге тағы да екі мынандай бір мұнара берді, мұнара. Осының төбесіне шығу керек бізге. Оп, оп, сынып қалған мұнара ғой мынау. Ей, ей, достар, достар, маған жол беріңіздер, жол беріңіздер, жол беріңіздер. Ей! Ойбай, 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 ойбай. Өтіп оқтар, итермеңдер, итермеңдер. Достар, өттік. Найнарана, найна, найнарана, най. Өттік, достар, қорқып кеттім ғой, йо. Найда, жаңа жер. Ю, достар, жаңа қаладамыз. Қайта шығамыз, қайта шығамыз. Мынаның төбесіне шығу керек сияқты. Иә, иә, мынаның төбесіне шығу керек, мынау арқылы. Кет, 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 бәрі осы жерге кетіп жатыр. Оп, оп, оп. Және, және, ағашпен, ағашпен, ағашпен. Біртіндеп, біртіндеп, достар, асықпаймыз, асықпаймыз. Біртіндеп, біртіндеп. Мынаның төбесіне шығу керек қазір. Оп. Шықтық, достар, шықтық, шықтық, шықтық. Шықтық. Мініңдер, мініңдер, достар, мініңдер, мініңдер. Керемет, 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 керемет. Мә, мынаның төбесінде тұрғандар цунамиге не істеп кетпей ме екен? Ой, мін, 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 мін. Мынау тие ме екен су бұларға? Біреу құлап кетті. А жоқ, тимейді екен ғой. Ой, онда мына жақта жүрейік, кеттік. Кең жерде жүрейік та, кең жерде қимылдап. Уху, болды. Мә, мына жерлердің бәрі қирап кеткен. Қабырғалар бұзылып кеткен. Вулкан, вулкан, достар, қайтан вулкан, вулкан дейді. Оп, оп, мына төбесіне шығуымыз керек, таудың төбесіне, таудың төбесіне. Оп, шығамыз. Қазір вулканнан цунами келеді, достар. Лавадан цунами келеді. Мына қараңыздар, су келе жатыр бірінші цунами болып, сосын лава келе жатыр ғой цунами болып. Ай, би. Ей, секірмей тұр, шошаңдамай тұрыңдар. Қорқып кеттім ғой, мына астық түсіп кетті ма деп. Шошаңдамай тұрыңдар, достар, шошаңдамай тұрыңдар, қимылдамай дүп-түзу тұрсыңдаршы. Былш еткізесіңдер, болды сосын. Мә, ана жақта қараңдар. Ана жақта көп болып тұр ғой адамдар, қараңдар, достар. Адамдар көп болып үйіліп тұрған жақта, біз жақта да үйіліп тұр адамдар көп болып. Ей! Айттым саған, шошаңдамашы деп, біреу құлады. Айттым, шошаңдай берме деп. Болды, достар, болды, таудан түсе берсең болады, сырғанап түсіңдер. Кәдесі бізде қамал, достар, қараңыздар, қамал. Қамал ғой мынау. Мынаның ең биік мұнарасына шығып алуымыз керек қой бізге. Мұнарасына шығу керек. Ойбай, ойбай, мына жерге шығамыз. Осы жерде, осы жерде болды ғой, нормально ғой. Болды, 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 достар, бәріміз тұрамыз осы жерде, бәріміз тұрамыз, бәріміз тұрамыз. Мә, ана қамалды қараңыздар, 2 мұнара, 3 мұнарасы бар. Мә, қиратып алып кетті мынаның ана 2 мұнарасын. Мә, мен соған шыққым келіп тұр еді, достар. Соған шыққым келіп тұр еді мен ше. Мә, мынаның крышасына да шығып алған ғой біреулер, достар, қарасаңыздаршы. Достар, осылайша біз цунамилерден өттік. Видео өте қызықты болды. Видеоға лайк басып, арнаға тіркелеміз.